Сәлем достар, Суперкенчектің арнасына қош келдің. Бүгінгі видеода біз сіздермен бірге тартылған ет, яғни фарштан дайындалатын оңай әрі дәмді тағам дайындайтын боламыз. Бұл француз етіне ұқсайды, соған ұқсас тағам. Ал ендеше бірге дайындайық. Тартылған етімізге татымына қарата тұз саламыз, қара бұрыш саламыз, чеснок саламыз. Менде осындай фалькадан жасалған ыдыс бар, немесе шыны ыдысқа, немесе темір табаға пісіруге болады. Алдын ала аздап сұйық май жағып алсаңыз болады астына. Картошкаларымызды осылай турап алдық. Бірінші слой картошка жібереміз. Енді аздап майонез жағып шығамыз. Тартылған етімізді саламыз. Тартылған етімізді, фаршымызды салдық. Енді тағы да майонез құйып шығамыз. Енді тағы бір слой картоп жібереміз. Пиязымызды салып шығамыз. Сәбіз салып шығамыз. Егер сәбізді ұнатпасаңыз, салмасаңыз да болады. Бірақ маған сәбізбен дәмдірек сияқты. Аздап тұз сеуіп шығамыз. Қара бұрыш себеміз. Майонез. Соңғы слой картопты жібереміз. Менде қалған кішкене майонезді құйып жібереміз үстіне. Қарасаңыздар, соңғы слой картопта онша көп болған жоқ, аз ғана қалған картопты қойып жібердік. Енді қызанақтарды қоямыз үстіне. «200-250 градуста қызып тұрған пешімізге салып, картошкасы толыққанды піскенше пісіреміз. Және де дайын болуға жақындаған кезде бетіне сыр саламыз. Картошкамыздың піскендігін тексереміз. Картошка піссе дайын деген сөз. Енді үстіне сыр саламыз. Менде аздап қаймақ бар, сондықтан мен қаймақпен сырды араластырып саламын. Немесе майонезбен сырды араластырып салсаңыз болады. Немесе сырдың өзін салса да болады, әрине. Менде жалпы 150 граммдай сыр болған. Оның жартысын мұнда жібердім. Енді қалған жартысын тоже терлап үстіне себемін. Енді сырымыз толыққанды ерігенше қайтадан духовкаға жібереміз. Сонымен достар, біздің тағамымыз дайын болды. Өте оңай әрі тез дайындалады. Міндетті түрде жасап көріңіз. Видеоны соңына дейін көргеніңізге рахмет. Арнаға жазып, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Келесі видеороликте жүздескенше.